Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурда аударма Шырын Жанғабыл. Солтүстік Қазақстан облысында ауыл мектебінің оқушылары коронавирус жұқтырды. Індет 7 оқушы мен шағын орталықтың бір тәрбиеленушісінен анықталды. Осыған байланысты оқушылар қашықтан білім алуға көшті. Қазір осы өңірдегі тілшіміз тікелей байланысқа шығады. Сағындық, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Рахмет, Армангүл. Я был Ауалиханов ауданындағы Ақбұлақ ауылындағы мектепте болған жағдай. Қазіргіні оқушыларда, мұғалімдерде үйден жұмыс істеуде. Қарым-қатынасты болған балалардың барлығында да ПТР-тест алынған. Бірақ ешқайсынан да ауру белгілері анықталған жоқ, дейді мамандар. Бұл мектепте 90 оқушы білім алады екен. Олардың қажет деген 40-ына компьютер таратылған. Мамандардың айтуынша, қазір мектептегі оқушылар тек қана қашықтан оқуда. Егер эпидемиолог жағдай ушығатын болса, онда бір аптадан кейін мектеп карантинге жабылуы мүмкін. Мендегі бар ақпарат осы. Армангүл, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Сағындық. Ақтөбеде 9 жасар бала ауруханада көз жұмды. Алдын ала мәліметтер бойынша ол пневмониямен ауырған. Баланың іші ауырып құсқан, сондықтан бастапқыда ішек инфекциясы диагнозы қойылған. Алдымен Хромтау аудандық ауруханасына ем алып, кейін облыстық ауруханаға жеткізілді. Дәрігерлер тексеру қорытындысынан кейін нақты диагнозы белгілі болды, дейді. Комиссия тексеруді бастады. Инфекциялық стационарда бұнда қосымша тағы да зерттеу жүргізіліп, пневмония бар екені анықталған болатын. Бірақ ПЦР сынамасы терісменнің несін көрсеткен қорытындысын. Ал енді елдегі жалпы эпидахуалға тоқталсақ, кеше еліміз бойынша 678 адамнан вирус анықталды. Оның 154-і шығыз өлкеде тіркелді. Павлодар мен солтүстік Қазақстан облысында да ауру бәсеңдемей тұр. Ал вирусты пневмониямен науқастану дерегі соңғы 2 күнде азайып келеді. Кеше ел бойынша 20 адамның өкпесі қабынып, бір адам қайтыс болды. Жамбыл облысында коронавирусқа қарсы вакцина шығаратын зауыт келер жылы іске қосылады. Мұнда 60 миллион дозаға дейін биопрепарат өндіру жоспарланған. Мемлекет басшысының тапсырмасымен салынып жатқан бірегей нысанның құрылысы қазір қарқынды жүріп жатыр. Мұнда әлемдік стандарттарға сай түрлі инфекцияға қарсы вакциналар өндіріледі. Зауытты көрген премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов құрылыс сапасына баса мән беруді тапсырды. Сондай-ақ вице-премьер Қордай ауданында болып, жергілікті тұрғындармен де кездесті. Интернет, ауыз су, газ сияқты маңызды мәселелер шешілді. Деген елді мекендерде болып, бірқатар әлеуметтік нысандарды көріп шықты. Ералы Тоғжанов індетті асқындырмау үшін халықты дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіп, сапалы медициналық қызмет көрсетуді тапсырды. Дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету бірнеше бағытта, оның ішінде мына стационарда арнайы қамтамасыз етуге байланысты 2 айлық бүгінде запас толықта қамтамасыз етілген. Сонымен қатар мына 5 дәрінің түрі мен әрбір үйге керек жағдайда арнайы мобильный топтар арқылы азаматтарымыз аптекаларды аралап жүрмес үшін сондай мүмкіндікті ол жағдан да жасап отырмыз. Сондай-ақ Ералы Тоғжанов жұқпалы аурулар ауруханасы ретінде қайта жасақталған жаңа нысанды аралап көрді. 3 блоктан тұратын аурухана 200 төсек орынға шақталған. Тамыз айының басында басталған жабдықтау жұмыстары қазір толық аяқталды. Бұдан өзге вице-премьер медициналық мекемелерге жедел жәрдем көліктерінің кілтін табыс етті. Қарағанды облысында жансақтау бөлімінің дәрігерлері үшін біреуі 68 мың теңге тұратын 200 маска сатып алынды. Оларда мемлекеттік сатып алу бойынша өңірлік денсаулық сақтау басқармасы жанындағы арнайы медициналық жабдықтаумен айналысатын компания жеткізген. Тауардың жалпы құны 13 миллион теңгеден асады. Мұндай қорғаныш бетперделері Польшада шығарылады. Адамның бетін толығымен тұмшалайтын резинке маскалар індеттің алғашқы толқыны басталмай жатып алынған. Барлығы да бір тауар жеткізушіден. Ерекше бетперденің техникалық сипаты масында зиянды бактериялар мен инфекциядан жақсы қорғайды деп көрсетілген. Біздің жансақтау бөліміндегі дәрігерлер инфекциялық аурухананың қауіпті аумағында жұмыс істейді. Олардың денсаулығы мен өмірінің қауіпсіздігі үшін осындай ерекше маскаларды пайдалануды жөн көрдік. Ол ведомствоаралық комиссияның мақұлдауымен коронавирусқа қарсы пайдаланылатын қажетті медициналық заттар тізіміне енген. Індеттің алғашқы толқыны кезінде мемлекеттік сатып алу бойынша осы баға алынды.
Елімізде коронавирусқа қарсы дәр-дәрмектің екі айлық қоры бар. Бұл туралы СК фармация өкілдері айтты. Қазір індетті емдеуге арналған препараттардың 44 түрі бекітілген, қоймада соның 41-і дайын тұр. Ал қалған 3 түрі осы аптаның соңына дейін келеді, дейді мамандар. Дәрі жетіспеушілігінің алдын алу үшін медицина ұйымдарын қажетті препараттармен қамту тәртібі өзгерген. Яғни енді СК фармация ауруханалар мен емханалардан өтініш түскен күтпей-ақ дәрі қоры азайған мекемелерге автоматты түрде жеткізіп отырады. Мы смотрим любые красные позиции. Біз жағдайды бақылауда ұстап отырмыз. Ең алдымен қызыл дәлізгенген аймақтарды қамтимыз. Қай өңірде жағдай ушығып кететін нақты ешкім білмейді. Сондықтан биыл дәрі-дәрмек жеткізу ісіне өзгеріс енді. Мәселен, жағдай қиындап жатса, жекеменшік дәріханаларға да дәрі жеткіземіз. Эпиджағдайы тұрақталғанша қол беріп амандасудан аулақ болған жөн, суықтап қалудан да сақтанып жүрген абзал. Себебі қауіпті вирусқа тұмау мен жедел респираторлы инфекция қосылып, ахуал күн сайын өршіп барады. Осай деген дәрігерлер арқаны кеңге салуға әлі ерте екен айтып, көпшілікті босаңсымауға шақырды. Егде жастағы кісілер, 60-тан асқан кісілер өздерін бір жақсы қорғап жүрсе, көпшілік жерлерге бармай, қажет жағдай болмаса, үйден шықпауға тырысу керек. Қолды залалсыздандыру қажет. Ол вирус қазір әлі жоғалған жоқ, керісінше өршіп жатыр. Сондықтан барлық халықты санитарлық-эпидемиологиялық режим сақтауға шақырамыз. Вирус адамның иммунитетін әлсіретеді. Соның салдарынан ағзаға кез келген бактерия вирусқа төтеп беру қабілеті әлсірейді. Сондықтан айығып шыққанын өзінде бұл науқастар басқа ауруларға шалдығу қаупы жоғары. Ең алдымен иммунитетті қалпына келтіру қажет. Профилактикалық массаж, шынықтыру, су процедурадарын қабылдауға болады. Ауырып емдегенше ауырмайтын жол іздейік. Ал әлемде коронавирус жұқтырғандар 59 миллионға жетсе, одан қайтыс болғандар саны 1 миллион 400 мыңға таяп қалды. Малайзияда 5 саусақты медициналық қолғап шығаратын 28 фабрика жабылатын болды, өйткені оларда 2500-ге жуық адамнан COVID табылған. Айта кетсек, бас қолғап компаниясы әлем бойынша осы өнімді өндіретін ең ірі кәсіпорын. Оның Малайзиядағы 41 фабрикасында непалдық және жергілікті жұмысшыларда жатақханаларда тұрып, бір-біріне вирус жұқтырды деген болжам бар. Ал Түркияда Қытайдың Синовак деген аталатын вакцинасы дәрігер емес, еріктілерге салына бастады. Айта кетсек, осыдан бірер күн бұрын Американың Pfizer, Moderna вакцинасы, сондай-ақ Ресей мен Ұлыбританияның екпелері тиімділігінің 90%-дан асатыны дәлелденген еді. АКШ президенті Дональд Трамп сайлауда жеңілгенін мойындамаса да, билікті тапсыруға келісті. Трамптың бұл туралы хатын ресми Вашингтон оның Байденнің жеңілгенін мойындауының белгісі деп қабылдады. Айта кетсек, Құрама Штаттарда президенттік сайлау қарашаның 3-де өтті. Оның қорытындысына күмән келтірген Трамп бірнеше рет сотқа шағымданды. Байден болса, өз әкімшілігіндегі тағайындаулардан кейін сыртқы саясат бойынша командасын құра бастады. 58 жастағы Энтони Блинкен мемлекеттік департаменті басқаратын болды. Ол кезінде НАТО-ның Ливиядағы операциялармен батыстың Сирия істеріне араласуын қолдады. Және де Блинкен адам құқығын қорғауды маңызды деп атап, Ирак пен Ауғанстандағы әскерді асығыс әкетуді құптамай отыр. Бұған қоса болашақ мемлекеттік хатшы Израильдің қауіпсіздігін әрдайым қамтамасыз ету қажеттігін мәлімдеп, Қытайдың жаңа технология мен азаматтардың бақылауына алаңдаушылық білдірген. Елге оралсақ, Шығыс Қазақстанда тұрғысын гидроэлектростанциясының құрылысына атсалысқан 161 адам көктемнен бері еңбек ақысын ала алмай жүр. Алтай ауданында салынып жатқан стратегиялық нысанның құрылыс жұмыстарына жергілікті тұрғындар көптеп тартылған. Бүгінде мердігер компанияның жұмысшылар алдындағы қарызы 30 миллион теңгеден асып кеткен. Вот я на руки должна была вот эту сумму получить. Қазір Парыгин ауылында тұратын ондаған адамның қолында еңбек ақы мен зейнет ақыға қатысты есеп жазылған құшақ-құшақ құжат жүр. Олардың көбі көктемнен бері жалақы алмаған. Мамыр айынан бері еңбек ақыны алмадық. Бір тиын бермеді. Алтай қаласындағы прокуратураға және Нұр Отан партиясына арыз шағым жаздық. Бірақ олар бізге әлі жауап бермей отыр. Тұрғысын гидроэлектростанциясының құрылысы 5 жыл бұрын басталған. Жалақы қарызына қатысты да осыған дейін бірнеше рет туындаған. Еңбек инспекциясы тексеріп, мердігерді әкімшілік жауапқа да тартқан. Ал бұл жолы құжаттарды сот орындаушыларына жолдауға тура келіпті. 161 адамның алдында берешекті анықтадық. Жалпы сумманы 31 миллиондай.
болады. На берілген предписанияларды судебный исполнительдерге жіберілді. Осы аптан аяғына дейін қарыздар төленеді деп тосамыз. Құрылыс жұмысына жауапты мекеме басшысы журналистермен кездесуге құлық танытпады. Ал гесті салуға тапсырыс бергендер мердігерге қаражатты толық аударғанын, ол жақта ақшаның мақсатсыз жұмсалғанын айтады. Енді жұмысшылардың жалақы қарызын құрылтайшы өтемек. Бүгін шешім келді, біздің учредитель, біздің компанияның учредителі, заказчиктің өз ақшасынан, то есть финансовый көмек берейін деп отыр. Жұмысшылар үшін қаражатты қай мекеме, кімнің төлейтіні маңызды емес. Тек табан ақы маңдай термен тапқан табысымызға қол жеткізсек болғаны дейді. Өйткені көбі ауылдағы дүкендерге берешек. Кейбірінің қарызы 200 мың теңгеден асып кеткен. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жаңа келіп түскен ақпаратқа сәйкес, бүгінен бастап жалақы қарызы өтеле бастады. Бұл мәселе облыс әкімдігінің бақылауында. Еңбек инспекциясы зейнетақы және әлеуметтік төлемдердің аударылуын қадағалауда. Еуразиялық экономикалық одақтағы әкімшілік кедергілер Қазақстанның экспорттық әлеуетін шектеп отыр. Бұл туралы сауда және интеграция вице-министрі Жанель Күшікова айтты. Аталмыш кедергілердің кесірінен жыл сайын сыртқа шығарылатын отандық тауарлардың 660 миллион доллары елге қайтпаған. Сауда саттықты тежейтін факторлардың қатарында қағазбастылық көп. Мәселен, ұйымға мүше елдер аймақтық сертификаттар мен банк кепілдіктер туралы құжаттарды қажет етеді. Сондай-ақ ветеринарлық санитарлық талаптарды дәлелдеу де уақыт алады. Вице-министрдің айтуынша, одақ аясындағы осындай кедергілердің бүгінде 51-і жойылды, оның 25-і Ресейге тиесілі еді. Әлбетте, экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің бәрі ең алдымен Ресей нарығына шығуды жоспарлайды. Сол себепті біз сол елдегі құқықтық кедергілерді анықтауға тырысамыз. Бұл мәселелер біздің халықаралық алаңда талқыланады. Солай ғана осы кедергілерді жоюдың шешімін тауып жүрміз. Алматыда ағаштарда түн ішінде заңсыз отау оқиғасы президенттің назарынан тыс қалмады. Қасым Жомарт Тоқаев қала әкімі Бақытжан Сағынтаевқа бұл іске қатысты қызметтік тексеру жүргізіп, кінәлілерді жауапқа тартуды тапсырды. Ал прокуратура аталған дерек бойынша тергеуді бастады. Алматылық экобелсенді Тимур Елеусізовтің сөзінше 9 түп көп жылдық емен 4 түп шегіршін, жалпы 13 түп ағаш кесілген. Ал жасыл экономика басқармасы ағашты кесуге қатысты ешқандай рұқсат берілмеген айтып отыр. Айта кетейік, шаһардағы Төлеби көшесі бойындағы ағаштардың кесілгеніне тұрғындар наразылығын білдірген еді. Олар кеше таңғы 5-тер шамасында қатты шудан шошып полиция шақырған. Айтуларынша, ағаштарды сыртқы көріністі бұзады деген желеумен сулпак дүкені кестірген. Алайда сауда үйінің басшылығы бұған еш қатысымыз жоқ деп ақпарат таратты. Дүкен алдында мердігер компания қызметкерлері қайтадан жасыл желегі кеп жатыр. Алматы экологтары жеңіл жазаның кесірінен табиғатқа зиян келтірушілер қатары артып жатқанына алаңдаулы. Атыраудағы Ақжайық мемлекеттік табиғи қорығындағы қырылған құстардың пастереллезге шалдыққаны анықталды. Сондай-ақ алынған сынамалардан құс тұмауы табылмады. Бұл Нұр-Сұлтандағы зертхананың жасаған қорытындысы, бұған дейін әлемдік құс жолында орналасқан резерват аумағынан 80-нен астам шағала мен су құзғынның өлексесі табылғанын айтқан едік. Бүгінде өлген құстың саны 150-ге жуықтады. Бұл құс, яғни белгісіз себептермен осы болғандықтан, оның қазір уақытта әлде де ары қарай зерттелуде, қаншалықты қай жақтан жұқтырылғаны, не себептен бұл пастереллез банағы инфекция болғаны, және ары қарай оның адамға деген жұғатын жұқпайтын әлде алда уақытта тағы да қорытындылары болады. Бей-берекет қоқыс полигондары жабылады. Үкімет басшысы экология министріне осындай тапсырма берді. Елде тұрмыстық қалдықтарды тастайтын 3,5 мыңдай орын болса, соның 620-сы ғана талапқа сай. Ведомство өңірлеріндегі әкімдіктермен бірлесіп, осы проблеманы реттеуі тиіс. 2025 жылға дейін Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Атырау, Ақтөбе мен Тараз қалаларында 6 қоқыс өңдейтін зауыт пилоттық жоба ретінде іске қосылады. Қатты қалдықтарды өңдеудің үлесі 30%-ға жетеді деген жоспар бар. Жалпы Қазақстанда экологиялық ахуал мәз емес, 10 қаланың ауасы қатты ластанған. Осы түйткілдерді шешу үшін өңірлік жол карталары бекіті. Соның аясында кәсіпорындарға озық технологиялар енгізіп, 2024 жылға қарай атмосфераның ластану индексін төмендету жоспарланып отыр. Бұдан бөлек алдағы 5 жылда орман аумағын 500 мың гектарға ұлғайтып, 2 миллиардтан астам ағаш отырғызылуы тиіс. Әлем көптеген елдері экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және қоршаған ортаны сақтау бойынша жоғары мақсаттар қояды. Осыған орай ең озық әлемдік тәжірибені ескере отырып, жаңа экологиялық кодекс әзірленді.
кодекстың қабылдауының ағымдағы жылы қамтамасыз ету керек. Хабарымыздың соңында тағы да бір ақпарат. Қалың елім қазағым Атырауда осындай атаумен Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған республикалық айтыс өтті. Ауқымды шара облыс әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылды. Екі күнге жалғасқан жыр додасына 24 ақын қатысты. Олардың өнеріне қарымды қаламгерлер, сөз шеберлері мен сахна майталмандары қазылық етті. Ұлттық сайыстың бас жүлдесін елордалық ақын Рауан Қайдаров иеленді. Оған 1 миллион 500 мың теңге ақшалай сыйақы берілді. Тек Абай қабыламыз бит түзетін, айтыс өнері сөзлағынын көп түзетін. Облыс әкіміне мыңбір алғыс, жарсымыз, жарсымыз, жақсылықты жеткізетін. Әйтпесе басшыларда бар ғой қазір, ел қарсындалаға көп түзетін. Абайдың 175 жылдығына волейболдан жарыстан өткізетін. Додаға қатысқан ақындардың әрқайсысы үлкен өнер көрсетті деп ойлаймын. Өйткені қазақтың осы сахнаға шығып өнер көрсетудің өзі үлкен өнер санайды. Сондықтан барлық ақындарды, жүлдегерлерді, жеңімпаздарды осы марапаттармен құттықтаймын. Әзірге осы 20:00-де қайта қауышқанша.